Оңтүстік Кореяда екі қазақстандық қаза тапты. Түркістандық 20 жастағы жігіт зауыттардың бірінде жұмыс істеп жүргенде 9 метр биіктен құлап мерт болған. Ал нұрсұлтандық 50 жастағы әйел бақта алма термек болғанда сатыдан құлап көз жұмды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Отандастарымыздың денесі айдың соңына дейін елге жеткізіледі. Бұл туралы халықаралық қоғамдық ұйым өкілдері хабарлады. Аталған ұйымның дерегінше, Оңтүстік Кореяда соңғы айда 6 қазақстандық қаза тапқан.